Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире программа «Акимат Лайв» в студии Сая Мендике. Және әріптесім Диас Махамбетов. Армысыздар, құрметті көрермендер. Хабарымыздың бүгінгі қонағы Алматы қаласы Медеу ауданының әкімі Әсет Масабаев. Студиямызға қош келдіңіз. Здравствуйте. Уважаемые телезрители, напомним, у нас в гостях сегодня аким Медеусского района города Алматы Әсет Масабаев. Тема эфира – социально-экономическое развитие района. Ваши вопросы гостю нашей программы вы можете задать в прямом эфире, дозвонившись по номеру 275-0102 или отправив смс-сообщение на наш WhatsApp 837-046-3333. Әсет Дүйсебекұлы, студиямызға тағы да қош келдіңіз дейміз. Жалпы енді мынау жаңа Алматының шет аймақтарын дамыту бойынша кешенді жоспар туралы әңгіме қозғайық. Жалпы осы инженерлік желілерді қалаға кейінен қосылған мынау Думан ықшамауданында жүргізіліп бітті. Дұрыс қой? Дұрыс. Осы бағытта жалпы қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Өзіңіз дұрыс айта кеттіңіз, шетсіз қала бағдарламасы аясында бақшаның тапсырмасына сәйкес алдыңғы жылы 4 жылға созылған Думан ықшамауданындағы су және кәрі желілер жұмыстары бітірілді. Ол жұмыс 4 жылға созылды, енді өкінішке орай бұның бәрі әттең әдейтін жері, бұл қаржы бюджет республикадан бөлінді. Қазіргі таңда жұмыстың бәрі толық аяқталды, бірақ кірмеге ғана жаңадан бұл жоба 15-ші жылған жоба ғой. Қазір жасалған 19-ші жылған жобаға кірмеге 19-ші жыл біткен кезде 20 жылдар жобаға кірмеге жаңа үйлер бар. 81 үй бөлек қалып қалды, қазір ол үйлер бойынша жоспар жасап жатырық. Осы 22-ші жылдың бірінші жартысында біткен жағдайда ол іске асырылады. Бұдан бөлек, қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, қаланың ішінде инженерлік желілер, жаңарту желілері бойынша жұмыс жасалды. Бұл тек Думан ықшамауданы ғана емес, бұның ішінде Атырау, мысалы, біздің Атырау ықшамауданында біраз жұмыс жасалды. Бұдан бөлек, біздің Алатау ықшамауданындағы институт ядерной физики дейміз ғой, сол жақтағы біздің ықшамауданымыз бар, Талғар ауданындағы. Сол жерде 4 үйге бөлек жылу желілері тартылды. Оған дейінгі аралықта бұл үйлердің бәрі өзінің жеке пештерінде отты, жеке газдарында отты, тоқ пештерде отырған. Биыл осы жұмысты іске асырдық. Және де қаланың ішінде ескірген Бөгенбай көшесінің бойында, Қабанбай көшесінің бойларында ескірген су желілерін ауыстырдық. Бұдан жаңағы кішігірім жұмыстар болса да, бұл өз кезегінде тұрғындардың қала ахуалын жақсартуға бір септігін тигізетін жұмыстар болды. Бұл жұмыс келесі жылы іске асады, әрі жалғасады. Себебі бұл шексіз қала аясында бізде қазіргі таңда қазіргі бұрын Каменский плато дейміз ғой, Таусамал ықшамауданында қазір үлкен күрделі жұмыс жасалып жатыр. Бұл жерде бізде қазіргі таңда 20 шақырымнан астам су желілері бар және 20 шақырымнан астам кәрі желілері бар. Осы жыл биыл басталды. Биылғы таңда бізде ол жерге жаңағы су қоры жинайтын резервуардың құрылысы бітті. Бұдан бөлек жаңағы насостық станция болды, соның құрылысы басталды. Келесі жылдан бастап желілерге келеміз. Жақсы. Вот вы отметили о том, какая работа сейчас проводится по подведению сетей водоснабжения, а вот как обстоят дела с водоотведением, с канализацией, как дела обстоят в районе? Медеусский район, как вы правильно сказали, она уникальная, потому что основная часть старого города, город Верно, это был Медеусский район, так называемый наш Компот, Татарка. В этих районах были в свое время подведены водоснабжения, и они как бы не жаловались. Ну, то, что с учетом последних наших, скажем так, подъемов, то, что мы начали тянуть рядом с системой водоснабжения и системой канализации, там уже возникли вопросы, возникает спрос. В связи с этим, по поручению акима города Алматы Бахчан Андреевича, мы с прошлого года уже совместно с управлением энергетики разрабатываем проект сметной документации. Это улицы такие, например, до этого мы не знали, что там есть. Но то, что знали, не обращали, это улица Нурма Гамбетова, Зоя Космодемьянская, улица Олжас Шарипова, улица Иштван Конера. То есть эта часть, это как бы старая часть города, но там везде в домах стоят септики. Либо ведомственные канализационные сети, которые не находились на балансе Алматы-Су. По поручению акима города Алматы с 2019 года были начаты процессы по приемке вот этих бесхозных сетей на баланс города Алматы. Вот этот процесс мы по Медеусскому району, именно по жилому массиву закончили. Сейчас работу проводим по дачным массивам. То есть, если мы эту работу все закончим до мая месяца, мы уже со следующего года, с лета, начнем по реализации, именно подведению канализационных сетей жилым домам. Именно это старая часть нашего города. Жақсы. Әсет Дүйсебекұлы, енді мынау бюджетке қатысу жобасы туралы әңгіме қозғайық. Жалпы халық тарапынан өтініштер көптеп түсіп жатыр ма? Биыл бар, келер жыл бар. Жалпы қанша жоба мақұлданды? Ең бір
әлеуметтік нысандар бар ма ішінде? Бұл жобаны өздеріңіз білесіздер ғой, бұл 19 жылдан басталған жоба, қала басшылығының тікелей тапсыруымен. Бұл жобада нағыз халықтың мұқтаждығын туғызып отқан сұрақтар қалыптасу керек болды. Осы сұрақтардың аясында бізде алдыңғы жылдың өзінде осы 21 жылға 100-ден аша жоспар енгізілді, ұсыныс енгізілді. Сондықтан сараптама арқылы өзіміздің құраммен, комиссиялық құраммен 20 жобаны іске асырып отыр. Бұл аядағы негізі халықтың сұранысын туғызып отқан жобалар бұл жаңағы қоқыс жинайтын, қоқыс жәшіктерінің батырылуы. Яғни бұрында көшеде тұрып 5-6 отырады, иттер де жүреді, басқалары да жүреді, шашып жататын. Қазіргі таңда көп адам иіс болады, көршілер көп қабатты үйлер ренжіп жатады, мына жақта тұрмасын, ар жақта тұрсын деп. Қазіргі таңда біз батырылған қоқыс жәшіктерін орнатып бастадық. Яғни оның алатын, мына қоқысты қабылдайтын көлемі де үлкен, және ұзақ қабылдай алады, және иісін шығармайды, суы да ақпайды. Ол жерде жаңа біздің тәртіп акционерлік қоғамы оны қазіргі таңда тазалау үшін және көтерген кезде бізде бұрын бір ақ куб болса, қазір 3 кубқа дейін қабылдаймыз бір жерде. Бұл өз кезегінде халықтарға ыңғайсыз жағдай туғызып отыр, жан жағында қоқыс шашылмайды, ешкім ақтара алмайды, ешкім түсе алмайды, ит те түсе алмайды. Өз кезегінде тәртіп бұны уақытылы алып отырады. Енді қазіргі таңда бұл осы 2 жылдағы үрдіс қой. 2 жылдағы үрдісте кейбір жерде әттең ай дейтін жерлер болады, бірақ осыған қарамай біз қазір бірлесіп отырып, қала басшылықтарымен бірлесіп отырып, қала басқармасымен бірлесіп отырып, мына жұмыс кестелеріне өзгерулер енгізіп отыр. Бұрынғыдай 8-ге дейін емес, 9-ға дейін емес, одан ертеге алдырып отыр. Немесе кешкі мезгіл тағы алдырып отыр. Және де тағы өте халық тарапынан сұрап отқан мына біздің өткелдер, жол өткелдер, өзен жағалаулар. Яғни бір кейбір үйлеріміз өзен жағасында бір кішкентай ғана жер, мысалы аллея болады, немесе сквер дейміз ғой, саябақтар болады, кішкентай еленбей қалған, немесе жоспарға түспейтін жоспарлар. Демалыс орындары, көп жерде біздің әжелеріміз, апайларымыз демалатын, өздері отыратын жерлерді сұрайды. Соларды сеткізіп жатырмыз. Бұдан бөлек жаңағы балалар алаңы және спорт алаңдары, өздеріңіз куә болдыңыздар, бізде осы күз мезгілі жаздың аяғында аштық, мына скейт парк. Бұрын жоспармен немесе экспертиза арқылы бұны өткізу үшін жер телімін бөлек алатынбыз. Қазіргі таңда ана халықтың ұсынысына байланысты біздің жол өткелдері бар, жол айрықтары бар ғой, соның астындағы эстакадаларды пайдаландық. Өздеріңіз биыл куә болдыңыздар, мына Орманова, Төле би көшесінің астындағы эстакадан үлкен жерді жақсы пайдаландық. Волейбол алаңы, спорт алаңы, скейт парк балаларға ыңғайлы қылып істедік. Яғни қазіргі таңда бүгін байқап отырғанымыз бұрын енді кешірім өтінемін бір маска үнемдеп жиналатын жер немесе біздің басқа өрек жастарымыз жиналатын жер бос жарған жер болатын, қап қараңғы болатын. Қазір таңда жарықтандырды, кішкентай балалар, жас өспірімдер, үлкен жігіттеріміз бәрі сияқты жүр. Баскетбол алаңы бар. Бұдан бөлек жаңа Луганский, біздің Луганский жаңа Аль-Фараби эстакадасынан дұрыс ұтымды пайдаланалдық. Бұл жерде біз терең көр жобасының бір жалғас іспеттесі болды да, сол жерде скейт алаңын бөлек салдық. Қазіргі таңда байқап отырғанымыз клиптердің бәрі, кинолардың бәрі, жас жасөспірімдердің роликтері, тиктокерлердің бәрі сияқты жүр. Бұл өзге бір көңілімізге бір өте бір қуаныш ұялатады. Бұл да бір жақсы қасиеттер, бір жақсы бір көңілге мақтаныш болатын заттар. Істеп жатқанымыз халықтың игілігіне жарап жатыр деген. Және де бұдан бөлек халық тарапынан біз енді медеу ауданы өздеріңіз білесіздер, мына шатқалдарымыз көп, төбелеріміз көп, төбешіктеріміз көп. Шығыс айналма жолына шығатын жолдар жоқ. Мысалы, үйлер тура жағында шығыс айналма жолына немесе дос даңғылына жақын жер, бірақ шыға алмайды, айналып өтеді. Соны қазір қысқартып, баспалдақпен қарапайым жаңағы кішкентай қаржымен соны шешіп беріп жатыр. Халықтың өзінің ұсыныстары осы тарапта болып жатыр. Қазір бұл ұсыныстарда биыл қарап отсақ, көбінесе қайталанып отқан ұсыныстар біздің туристер жақсы көріп кеткен Виктор Цой алаңқай стилді Төлебаев көшесінің бойында. Сол ұсыныс қайтадан енгізіліп, анан жаңартып берсеңдер деген ұсыныс келіп жатыр. Бұл өзі біздің зиягер қауымның ұсынысы болып отыр. Бұдан бөлек жаңағы қоқыс жәшіктері қайталанып отыр. Биыл біздікін істеп беріңдер, бізде 15 мекенжай бойынша істедік қой, соны бізге істеп беріңдер деп шығып жатыр. Сосын жаңағы алаңқайлар кішігірім, спорт алаңқайлары, жаңағы айтып отырған өткелдер қайтадан келіп жатыр. Яғни халықтың бұл негізгі өзінің ұсынысы, өзінің сұранымы. Бұл жобаға деген қызығушылықты артты дейсіз. Қызығушылық өте жоғары. Қызығушылық өте жоғары. Ең бір қызығы бұл жерде қаржысында бәрінде халық өз санап, өз көрсетіп отыр. Соларын бірге тестік, іске асырдық. Өздері көріп отыр, қай жаққа неге жұмсалған. Көп жағдайда бізде мердігерлер өте төмен жаңағы баған түсіріп жібереді ғой. 50%-ға дейін түсірген, 55%-ға түсірген мердігерлер болды. Соның бәрін желкесінен қарап отыр, бізге көмектесіп, халық бірге қарап отырып, жұмысты бәрін биыл Аллаға шүкір бітіргізіп алдық. Жақсы. Әсет Дүйсебекұлы, біздің WhatsApp нөмірімізге де сұрақтар түсіп жатыр. Біреуін оқиын. Менің сіздерге жазу себебім, біз тұратын көшедегі орнатылған түнгі электр шамдары өте кеш қосылады. Және ертеңгісін жарық шамдары сөндіріледі.
Осы көшеде таңертең және кешкісін өте қараңғы, балалар мектепке баруына және келуіне ыңғайсыз. Себебі көшедегі электр шамдары кеш қосылып, ерте жарықты сөндіреді. Төлеби мен Орманов көшелер арасында орналасқан көше Сағадат Нұрмағамбетов атындағы осы арада орнатылған электр шамдарына байланысты кешке көшеде жарық сағат 7:30-да қосылады. Бұл уақытта өте қараңғы және ертеңгісін 6:20-да электр шам жарығы сөндіріледі. Осы өтінішті шешіп берсеңіздер деген екен. Енді бұл жерде бір ескертетін жағдай, бүкіл қалада көше жарықтары бір кестемен қосылады. Бір мезетте, бір мезетте, бір уақытта бәрі жүйелі түрде қосылады. Таңертеңде сол уақытта өшіріледі. Бұған бізде Алматы қала жарық мекемесі жауапты, сол қарап отырады. Бұл бойынша енді ұсынымыз енгізіп көреміз. Ертеге алып көруге жаңа Зоя Космедянская көшесі деп отыр ғой. Нұрмасағатов Нұрмағамбетов көшесі, 168 мектеп. Ескертіп көреміз. Ертере басқа жағдайда бізге көңіл бөлуіне. Тұрғындардың сұрауы ескерусіз қалмайды. Тұрғындардың сұрауына бойынша. Жақсы. В этом году велась большая работа по реконструкции русел рек Есентай и Тексай. Вот скажите, какая работа уже проведена и когда они завершатся? Были проведены очень большой объем работы по Тексаю. Это продолжение реки. До этого делался, ну, 4 года назад делался река Тексай до Талгарского тракта. В этом году мы работу провели ниже Талгарского тракта, соединили с микрорайоном Атрау и ниже в сторону микрорайона Кайрат Турксибского района. То есть это была необлагороженная территория набережной реки Тексай. И там, можно так сказать, то, что было, ну, людьми, некоторыми недобропорядочными гражданами нашими, свалочные пункты. Сейчас в этом году эти работы закончили, там сделали тротуар, сейчас добивают освещение. И эти работы будут завершены, ну, техническая будет завершена до конца года, а по освещению, по спортплощадкам работа переходит до весны. То есть с наступлением зимнего периода некоторые виды работ невозможно выполнить. Но технически все работы уже завершены. Касательно Есентая, это до этого он начата была реализация с начала 2020 года, там 4,2 километра, то есть это у нас, начиная с улицы Джамакаева, с горного гиганта, и идет вверх до водоразделительного пункта, это в районе Бутаковки. То есть мы создали по поручению руководства города Алматы Бахчамдирича условия, чтобы люди могли, те, которые не подготовлены к альпинизму, горным тропам, вот есть разные любители, они могут в простой обуви, удобной, в одежде подняться до водоразделителя. То есть это 4 километра. Из них мы в этом году уже дали, чтобы люди могли ходить от улицы Оспанова до водоразделителя. То есть это более 2 километров. Создали спортивные зоны, посадили более 3000 кустарников, посадили яблоки, сделали детские зоны и зоны, а как бы инсталляция арт-объектов разных, что людям создает такой комфорт и спокойную зону. И сделали освещение. То есть люди могут пользоваться этим до глубокой ночи. Если раньше там была темнота, ничего не видно было, и не могли пройтись, сейчас там сделали такую удобную зону. Это как бы продолжение нашего Теренкура. То есть Теренкуре сделали большую работу, и людям разных возрастов это понравилось. И гуляют и утром, в обед, и вечером, и ночью. Даже мы были свидетелем, как люди начали заниматься там с 5 утра. И также Есентай, сейчас мы выходные замечаем, уже группа людей уже занимается любимым видом спорта, либо прогулкой с родителями, с бабушками, уже как бы полюбили. Теперь у нас осталась остальная часть ниже, от улицы Оспанова до Джамакаева. Там завершены основные виды работы по берегу к укреплению. Теперь осталась работа за асфальтированием тротуара и спортивной зоны. Эту работу мы завершим. Технически мы как бы можем открыть до конца года, но все виды работы будут завершены весной следующего года. Пожелания всех горожан были учтены? Да, там именно были учтены пожелания всех тех, там, которые гуляют. И здесь мы использовали богатый опыт Теренкура, когда мы начали. Там было именно, были соцопросы касательно скамеек, где должны быть спортивные зоны, где должна быть навигация, где должна быть детская зона, где там должна быть зона пикника, то есть зона покоя. То есть мы этот опыт учли и здесь, и были использованы все пожелания наших горожан. Некоторые были против, но когда они увидели итоговую работу, то, что вот 2 километра, они были очень довольны.
То есть мы создали условия, то есть открыли доступ простым людям, которые могут ходить до Бутаковки. Если раньше мы поднимались на Теренкуре, вот по Теренкуру до Люксора и там останавливались, либо до озера, а сейчас люди имеют возможность подняться до Бутаковки уже пешком. И могут обратно, если устали, могут выйти на Кирей-Жанибек, это продолжение проспекта Достов, и сесть в автобус и вернуться в город. То есть они не теряют время. И там свежий воздух, и набережные реки Сентай. Я расменде, біздің арна тілшілері де өзіңізбен сол Теренкурдың жағалауында сұхбат жүргізіп, расменде енді кереметте бір демалыс орнына айналған, біз де өте қуаныштымыз. Рахмет. Ал бізге хабарласқан бір көрермен бар екен, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіз бе. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қойыңыз. Мен 12-ші үй Барибаевадан. Біздің сұрауымыз, өтінішіміз, біздің дворда 4 бак тұрады, мусорный бак. Немерелеріміз вообще шығып ойнауға ешқандай мүмкіндік жоқ. Сол 4 бакты ары қарай жылжытып, бер жағын қоршап беруге мүмкіндік бар ма екен? КСК-ға бәрін айтқанбыз, но ешқандай не қабылдаған жоқ. Жақсы, сұрағыңызға рахмет. Түсінікті ғой. Иә, түсінікті. Бұл қоқыс шашығы, біз айтып отырған. Иә, қоқыс шашығы айтып тұр. Апай, жаңа айтқан мекенжай, жаңа біздің жігіттер жазып алды, мен де еске сақтап алдым. Осы аптада өзім барып қайтамын. Егер мүмкіндік болған жағдайда келесі жылдың жұмыс жоспарына осыны енгіземіз. Бөрібаев көшесі деді ғой. Барибаев 12 шатаспасам. Иә. Ертең бір шығып қараймыз ол жаққа. Жақсы. Егер ыңғай болған жағдайда жаңа айтып отырқ қой, жаңағы батырылған қоқыс шашықтарына қатысты. Осы жерлерді іске асыруға тырысамыз. Егер сол жобаның аясында жақын жерлерде мекемелер болса, немесе қаржы бөлінген жағдайда қаржыны өзіміз жақтан, немесе әлеуметтік көмек дейміз ғой бизнесмендердің, сонымен пайдаланып көреміз. Жақсы. Әсет Дүйсебекұлы, енді мынау мектептер мен балабақшалардың жайы қалай? Орын тапшылығы бар ма ауданда? Енді бізде қазіргі таңда 35 мыңнан аса бала мектепте оқиды. Бізде 28 мемлекеттік мектеп бар, 19 жеке мемлекеттер бар, мемлекеттік мектеп орындары бар. Енді на медеу ауданы на тарихи мәдени орталығы болғандықтан, бизнес орталығы болғандықтан, әлеуметтік сала жағынан дамығандықтан көп адам осы жақта мектептерге беруге кетіп балаларын. Бұл өз кезегінде бізге қазіргі таңда 4 мыңдай орынға дефицит туғызып отыр. Дефицит көп жағдайда алдында бір сауалнама жасаған кезде бір қызығы, мына басқа аудандардың балалары біздің ауданда оқиды. Облыстың кеп біздің ауданда оқиды екен балалар, оқушылардың бәрі. Яғни бұл өз кезегінде білім деңгейінің жоғарылығын көрсетіп отыр. Енді бұған қарамай біз қазіргі таңда мектептерде құрылыс жұмыстарын жасап отырмыз. Құрылыс басқармасымен бірлесіп отырып, биыл Алатау ықшам ауданында 7-ші мектептің құрылысы бітірілді. Қазіргі таңда пайдалануға берілді. Бұдан бөлек бізде 48-ші мектеп бойынша Достық даңғылы көшесі бойында 48-ші мектепке жөндеу жұмыстарын бастадық. Оқушылардың бәрін жанындағы мектептерге бөлдік. Бұл жерге қосымша ғимараттың өзін ғана жасап қоймай, қосымша ғимаратта 300 орынға қосымша орын жасап жатыр. Бұл өз кезегінде біздің Достық даңғылының, Әл-Фараби даңғылының жоғары жағындағы орын, оқ мектептікке деген орын кезектерін қысқартып береді. Және де қазіргі таңда құрылыс басқармасымен бірлесе отырып, біздің 131-ші мектеп бойынша, төмен жақтағы 53-ші мектеп бойынша, басқа мектептермен қазіргі таңда құрылыс басқармасымен бірлесе отырып, ұсыныстарымызды дайындап жатырық. Осы жерлерде қосымша ғимаратта салуға жандарында. Жаңа корпустар, жаңа корпустар салуға, яғни оқушыларды пайдалануға беруге. Бұл енді өз кезегінде халық тарапынан енді бір айта кететін мәселе, бізде Думан ықшам ауданында, ол жақта Кеңсай ықшам ауданы бар, ар жағында Атырау ықшам ауданы бар. Көбісі қазақ мектебі болғандықтан ба, 172-ші мектепке береді. Бұл өз кезегінде қазіргі таңда оқушылардың санын көбейтіп отыр. Осыған байланысты Меркурград жекеменшік мекемесімен қазіргі таңда сол жерде жекеменшік мектеп ашу жоспарланып жатыр. Өз кезегінде бұл осы жердегі балалар санын, балалардың оқу деңгейін арттырады деп ойлаймыз. Бұдан бөлек жаңа өзіңіз айтып отырдыңыз, балабақшаларға қатысты. Бізде Самал ықшам ауданындағы өзі 18 балабақша ғой біздің мемлекеттік, одан бөлек 82 жекеменшік балабақша бар екен. Бірақ бұл өз кезегінде мемлекеттік балабақшаға да бір ұсыныстар халық тарапынан, ата-аналарымыз тарапынан сұранысқа ие болып отыр. Сондықтан бұл жерлерде бізде қазір биыл 114-116 балабақшаның құрылысын бітірдік, жөндеу жұмыстарын. Осы келесі жылдың ақпан, наурыз айларында бұл пайдалануға беріледі. Құрылыс жұмыстары, негізгі жұмыстар бітті, қазіргі таңда дайындап жатырық. Бұдан бөлек қаламыздың 141-ші мектеп балабақшасында бітірдік, оны да пайдалануға беріп отырмыз. Бұл бағытта жұмыс жалғасады.
енді көп жағдайда енді бұл ата-аналарға, таңдауға бір үлкен мүмкіндік болады. Жекеменшікке беремсе жекеменшік, бұл балапан бағдарламасы арқылы немесе мемлекеттік балабақшаларға беру. Жақсы. На этот год в Медовском районе планировалось отремонтировать порядка 45 улиц. Да, вот львиная доля этих работ, как мне известно, она уже завершена. Да? Да. Вот о каких работах идет речь? Это капитальный ремонт дорожного полотна или же это средний ремонт? Здесь вот правильно заметили, вот 45 улиц это среднего ремонта, одна улица капитальным ремонтом, это по доступу провели часть работы от Альфа-Раби до выше Бутаковки. Солидно. Не, до Успанова. Чуть ошибся. До Успанова провели капитальный ремонт. По остальным 45 улицам мы провели средний ремонт. То есть потребность населения и нижней части, и средней части, и высшей части города мы закончили именно по потребностям людей, которые где работы не проводили в последние 6-5 лет. На следующий год запланировали более 30 улиц, где мы не охватили, вот, как я говорил, вот, микрорайон Татарка, ну, в народе называем Татарка, в народе называем Компот, мы будем заходить туда уже средним ремонтом на 30 улиц. Отдельно мы в этом году, мы говорили вот здесь в этой программе, в начале по водоснабжению, по канализации микрорайон Думан. Там в этом году работу закончили и дали на использование, чтобы люди воспользовались, на 53 улицах. То есть эти работы были очень большой, колоссальный объем. Вы помните, каждый год, каждую весну, каждую осень вопрос поднимался по подтоплению, по невозможности, по застрявшей скорой помощи, застрявшей полицейских машин, которые не могли пройти до точки назначения. В этом году все эти проблемы мы сняли. И также в этом году вы были свидетелями, мы доступ сделали по развязке, которая на Бухтарминке, Кулджинке. То есть людям дали доступ, чтобы проехать, могли пройти в северную сторону и могли пройти в южную сторону. То есть уже доступ открыли всем. Вот сход грунта даже, как мне известно, в этом году произошел на одной из улиц. Вот эта ситуация, как вот, сейчас? Сход грунта по было это в микрорайон Кульсай. Да. Это было по улице вдоль Хабамбай, когда мы заезжаем, не доезжая эстакады налево. Но все эти работы были устранены в этом году. То есть доступ до любой точки мы уже как бы дали возможность. Такой же опасности сейчас на других улицах нет? Есть одна опасность. Медеевский район находится как бы на склоне горы, холмов. И многие люди, чтобы расширить свою территорию для своих паркингов, начинают углубляться вдоль холмов. Эти холмы как бы являются грунтовыми, и в любой момент они могут сойти. Мы это уже замечаем, либо попадаем в весенний паводковый период. Людям объясняем, разъяснения проводим, но, к сожалению, возникают такие моменты. Это касательно верхней части нашего района. Это Горный Гигант, Бутаковка, Кухтюбе. Такие проблемы возникают из-за наших жителей. Жақсы. Әсет Дүйсебекұлы, енді мына шетсіз қала, шегарасыз медицина жобасы аясында Думан, Сұлусай, Кеңсай, Көлсай және Каменская плата шағын аудандарында 5 дәрігерлік амбулатория жұмыс істеп тұр. Осы Кеңсай шағын ауданында дәрігерлік амбулатория ашу бойынша жұмыстар жалпы басталды ма? Жұмыстар басталды. Бұл бақытта қала басшылығы да өзі барып танысты ол орындармен, соғысының тікелей басшылығымен, тапсырмасымен. Қазір дәрігерлік пункттар осы Кеңсай ықшамауданында ашып жатыр. Бұл жерде ғимаратты сатып алу, мемлекеттік меншікке алу бойынша жоспарлы түрде жасалып, бұл жылы аяқталды, қаулы қабылданды. Бұл жерде дәрігерлік қана пункт емес, полиция пункт деп отыратын болды. Яғни бір-біріне қарап отырады. Қандай да халықтың мұқтаждығы болса, тез лезде қимылдау үшін сол жерге мына орталық автобус жүретін аялдама бар жерді таңдап алдық. Қазіргі таңда ол жерді өзімізге меншікке, Медеодан меншігіне қабылдап жатырық. Келесі жылдан бастап мына ағымдағы жөндеу жұмыстарын жасаймыз. Мына көктем мезгілінде адамдарға пайдалануға береміз. Енді бұл жерде бір ескерте кететін жағдай, қала басшылығының тапсырмасымен бұл жерде гинеколог, педиатр, терапевт, жаңағы УЗИ аппаратымен жұмыс істейтін мамандар шақырдық, және сол мамандар сол жерге бекітілетін болды. Бұрын бұл қызмет түрлерін адамдар немесе екінші емхана, немесе Думандағы амбулаториялық орталыққа баратын. Қазір егер осы шақсыған жағдайда дәрігерлердің бәрі сол жердегі 9 мың халықтай бар, бәріне қызметті сол жерден көрсете береді. Яғни алысқа барудың қажеті жоқ. Сұлусай ықшам ауданында бұрын дәрігерлік пункт пайдаланды, істеп тұр, бірақ
на жердің құжатына байланысты, жердің құжатының жоқтығына байланысты, қазіргі таңда ожақтана денсаулық сақтау басқармасымен бірлесе отырып, қазіргі таңда жоспар енгізіп отыр, сол ғимаратты мемлекеттік сатып алып, және заңдастырып, сол жерде жұмыстарға жалғастыру бойынша. Көлсайда қазіргі таңда біз оны жалғалып отырық, ол мекеме істеп отыр, бірақ қазіргі таңда сұраныс өте аз, ондай көп емес. Думан ықшамауданында бұрын 200 орындық дәрігерлік фельдшерлік пункті болды, бекеті болды, бірақ қазіргі таңда күнделікті біз бұрын 60 адамға санап отырдық, кешім сайым, 60 адамға күнделік қабылдау болатын, қазіргі таңда халықтың тығыз орналасына байланысты көбеюіне байланысты, қазір 200 орындық амбулаторлық емхана салайын деп отыр. Бұл 4 қабатты болады, Думан ықшамауданының ішінде қазіргі таңда жоспар жасалды. Осы ақпан, қаңтар айларында сараптамадан шыққан жағдайда бұның бәрі іске асады. Бұл өз кезегінде сол жердегі дәрігерлік қызмет көрсетудің жан-жақтылығын, яғни дәрігерлердің қосымша дәрігерлерді сұрап жатырық. Айтып отқандай, бұл жерде де гинекологтар керек отыр, бізде өзі аппаратмен жұмыс істейтін адамдар, рентгенді жаңа жабдықтарын қою, және де мына кардиолог дейміз ғой, сол дәрігерлерді сол жерде отыруға, яғни күнделікті тыңғылықты жақта жұмыс істеуіне бір қазіргі жағдай жасап бере аламыз. Өз кезегінде сол жердегі 15 мың халықты толығымен мұқтаждығын қамтамасыз ете алады. Бірінші кезекте ем бойынша. Осы ретте менде тағы бір сұрақ туындап отыр. Жалпы енді елімізде мына індет біраз сейілгенмен қауіп әлі де бар. Аудандарыңызда вакциналау қарқыны қандай? Қазіргі таңда аллаға шүкір бізде 88-89% деңгейге жеттік. Бірақ енді көп жағдайда азаматтарымыз немқұрайлы қарап жатыр, үлкен кісілеріміз немқұрайлы қарап жатыр. Бұл уақытта түсіндіру жұмыстарын жасап жатыр. Бұл ауру бізден кетпейді, бұл ауру бізбен болады, бұл ауру әлі бізбен қатар өмір сүреді. Бірақ екпін азайғанмен бұл күнделікті бір бұған дейін ауырдық қой, әртүрлі аурумен, мысалы суықтап қалып жатамыз деп жатамыз, аспирин ішіп аламыз немесе парацетамол ішіп жатамыз, бұл онымен емделетін ауру емес, оны түсіндіріп жатыр. Көп жағдайда бұл қауіпті аймаққа түсетін біздің үлкен кісілеріміз, ата-аналарымыз, әжелеріміз, зейнеткер азаматтарымыз. Көп жағдайда мына емханаларға қарасаңыздар, осы кісілер бұл ауруды көтере алмай жатыр. Осы тарапта қазір бізде 5 емханада түсіндіру жұмыстары жасалып жатыр. 12 бекетіміз бар. 12 бекетте 26 орын бар, екпе салатын. Қазіргі таңда міне балаларға және жүкті азаматшаларымызға Pfizer екпесі келді. Бірінші кезде елдің бәрі соған қызығып еді, қазіргі таңда байқап отырғанымыздай, халықтың немқұрайлығына байланысты көп жағдайда екпін түсіп отыр. Бұны түсіндіріп отырық, бұл жерде ерікті түрде, бұл өздеріңіздің денсаулықтарыңызға, бала шағаларыңыздың денсаулықтарыңызға, ата-аналарыңыздың денсаулықтарыңызға түсіндіріп отырық. Бұл уақытта жұмыс әлі тоқтамайды, бұл уақытта жұмыс әлі жалғасады. Бұдан бөлек қазіргі таңда Медеу ауданында бізде үшінші екпе бойынша реновакцинация деп отырық қой, сол бойынша жұмысты бастап кеттік. Бұл жерде бірінші өзіміздің мемлекеттік қызметкерлер, мемлекеттік қызметтердің әртүрлі органдары, орталық органдар, Медеу ауданында орналасқан тәртіп сақшылары, мұғалімдеріміз және дәрігерлеріміз алып отыр. Бұдан кейін халықтың арасында да осы жұмысты екпін түрде бастаймыз. Жақсы. Поговорили о благоустройстве Теренкура, реконструкции русел рек Есентай Тексай. Вот как обстоят дела с освоением общественных пространств и на месте тех же пустырей, допустим, сегодня, как благоустраивается эта территория? Есть два варианта. Первый вариант, даже три варианта. Это первый, то, что мы до этого обсуждали в рамках бюджета участия, то есть то, что дает население. Второй, это в рамках текущих ремонтов, которые мы получаем через бюджет, через местный бюджет. И третий, это планомерно, то, что через проект, через управление либо строительство, либо через управление урбанистики делается целенаправленный проект. Это мы в данном направлении, вот именно по третьей части, сейчас разработаны проекты, разрабатываются проекты по именно облагораживанию, именно по благоустройству улиц. Это Досток, Пушкина, Сятбаева, чтобы мы могли создать условия для прогулки для наших горожан и для наших гостей. В этом направлении проекты разрабатываются, и мы, наверное, уже, если мы получим проекты до января-февраля, начнем реализацию уже с весны. До этого вы были свидетелем, как мы закончили работы по поручению руководства города Бахчан Беревича в парке 28 Панфиловцев, сквер Дружбы, сквер Шухова. Также было 9 километров реализован именно проект
через трех органов государственного. Это управление строительства комфортной городской среды, через управление зеленой экономики, через районный акимат Медведевского района было реализовано проект именно по Малоалматинке. То есть мы начали реализацию проекта продолжения именно Теренкура. Вот если мы сделали до этой части вот, Сятпаева до Люксора, мы теперь пошли вниз, вот закончили в прошлом году и в этом году, до улицы Добролюб, это продолжение нашего проспекта Райнбек. То есть этот протяженность составит 9 километров. Человек, который оттуда может подняться, может прогуляться до Люксора и обратно вернуться. Mm-hmm. И параллельно может он отдохнуть, заниматься спортом. И могут водить детей, где можно играть. То есть создали разные условия, чтобы люди чувствовали себя комфортно. Отдельно вот в рамках бюджета участия мы уже локально проводим именно те зоны, которые уже ближе расположены многоэтажным жилым домам. И в этом году один из проектов, который мы реализовали, именно по жилому массиву. У нас, например, в Медведевском районе где-то находится 27 тысяч жилых домов. Это микрорайон Думан, восточная объездная дорога Западная, восточная сторона, микрорайон Атрау. Вот улица, где вот, так называемое в народе, вот, чтобы людям легче понять, Татарка, Компот. Мы там уже начали искать локальные участки, чтобы людям создать условия по именно занятию спортом и также отдельно, чтобы они могли определить площадку, где могут дети играть до 6 и до 7 лет. То есть вот эти локальные участки тоже рассматриваем сейчас. И эта работа будет продолжена. Асет Жетебекұлы, енді біздің хабарымызға берілген уақыт аяқталуына аз ғана қалды. Дегенмен соңғы сұрақты қойып үлгерейін. Жалпы енді мынау шетсіз қала бағдарламасы аясында жарықтандыру мәселесі қалай қолға алынып жатыр? Жаңа енді тұрғындарымыз да хабарласып жатыр ғой. Қанша көшеге жарық шамдары орнатылды бейін? Енді бұл өзекті сұрақ, бұл тек Медеу ғана емес, бұл қалаға, бүкіл қалаға келетін негізі тұрғындарымыздың өзегінде тұрған сұрақ. Бұл жерде өздеріңіз білесіздер, 19 жылы Бақытжан Әбілұлының тікелей тапсырмасымен 2024 көше жарық болмаған, немесе кейбір жерлер жарық, жартылар жарық емес көшелердің бәріне жарық жеткізу бағдарламасы бекітілген болатын. Осының аясында Медеу ауданында 270 көше таңдалған болатын, бекітілген болатын. Бұл өзінің халықтың сұранысы, күнделікті мұқтаждығы бар көшелер болатын. Қазіргі таңда біз 270 көшенің бәрін жақ деп айтпаса болады, 36 көшесі ғана қалды. 36 көшесі бұл біздің Алатау ықшамауданы, және де мына Көктөбе ықшамаудандарының төмен жақтары. Бұдан бөлек жаңағы кішігірім көшелеріміз бар, мына Халилин көшесінің бойында көшелеріміз, Тәттібекова көшесінің ішінде кірмеген көшелер бар. Осы жұмысты осы жылдың аяғына дейін қазіргі таңда бітіру жоспарымызда бар. Елдерге пайдалануға беруге жоспарымыз бар. Енді бір әттеңе дейтін жағдай мына біздің саябақтарымызға қатысты. Дачный массив дейміз, ол саябақтарымыз. Бұл жерде бізде 109 саябақ бірлестіктері бар екен. Осы жерлерге бізде кірмей отыр, себебі ана тұрғылықты біздің жыл сайын тұрғылықты жер емес та, мысалы маусымдық дейді ғой, көктем айынан күз айына дейінгі аралықта. Бірақ қазіргі таңда былай тәжірибе көрсетіп отырғандай, өмір көрсетіп отырғандай, қазір халықтар тұрғылық тұрып жатыр. Осы бойынша қазір ұсыныстарымызды дайындап жатырмыз. Мына 270 көше кірмеған саябақтағы көшелерді егер келесі жылы бекітіп, энергетика басқармасымен бекіте алсақ, іске асыру осы 22-23 жылы жоспарымызда бөлек. Қаланың тұрғылықты үйлер тұрған жер, бұрынғы көшелер, қалыптасқан көшелер, кірмеған көшелердің бәрінде саябақтардан бөлек 270 көшеде жұмыс осы жылы аяқталады толығымен. Жақсы. Әсет Жетебекұлы біздің студиямызға келіп, мынау көрермендерді толғандырған сұрақтарға, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге мыңда бір алғыс. Жұмыстарыңызға алдағы уақытта, мына келер жылы сәттілік тілейміз. Рахмет. Жақсы, сізге де рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің эфир аяқталды. Студиямыздың бүгінгі қонағы Алматы қаласы Медеу ауданының әкімі Әсет Масабаев. Біз сіздермен хабарымыздың келесі сандарына дейін қоштасамыз. Всего доброго, до встречи.